интуиция деген не? Міне, на экранда тұрған жазу интуиция. Жалпы интуиция деген не? Адамның ішкі түйсігі. Адамның ішкі түйсігі. Молодец. Дәл сол ойынды ойнаймыз. Ол үшін мында кел. И кетчі бар, соғыласың қазан аған. Мына жерге тұр. Құрметті қонақтар, тамақ іштік, биледік, нормально болдық, енді ойнайық. Бұл ойынға барлықтарыңыз қатысасыздар. Қалай? Экранға қараймыз, экранға сөз шығады. Егер де сол сөз осы залда біреулеріңізге қатысты болса, кімге қатысты, сол адам жай ғана орныңыздан тұрасыз, үндемейсіз. Ал жігіт жолдас тұрған қонақтарға қарап, неге тұрды және қай жерлермен бір-бірлеріне ұқсас екенін ойланып, интуициясын қосып, экрандағы сөз табу керек. Экранға сөз шыққанда сен мына жаққа қарайсың. Жақсы ма? Ендеше қара. Түсінікті ма? Поддержка береміз ба? Олай болса, барлықтарымызды атсалсамыз, бірінші сөз. Егер де осындай қонақтар болса, орларыңыздан тұруларыңызды сұраймыз. Жай ғана тұрамыз. Вот, многие не встали, походу они не уверены себе. Аха, тұрамыз, отырмаймыз, тұрамыз. Қара, жақсылап қара. Неге тұрды? Және қай жерлерімен бір-бірлеріне ұқсас? Еркектер. Красавчик, еркектер. Еркектер, отыра беріңіздер. Біріншісі оңай, арғарай қиын болады, дайын бол, айнал. Келесі. Егер де осындай қонақтар болса, орларыңыздан тұрамыз. Тұрамыз. Аха. Тұрамыз. Егер де болса, ала бер. Қара. Көп тұрған жоқ, аз. Мына столда екеу, мына жақта бесеу, және мына жерде тұр. Қара внимательно. Неге тұрды? Әні? Жақсылап тұр бойлан. Міне. Әні? Қара көйлек кигендер ма? Красавчик, қара көйлек! Цвет настроение черный. Цвет настроение черный. Такс. Екеулерін тынышып отырып айтып отырған жоқсыңдар ма? Байқаңдар. Қара. Келесі. О, егер де осындай қонақтар болса, орларыңыздан тұрыңыздар. Если есть такие гости, ой, бай. Мұнан бәрі ма? И вот они. О, ала бер. Қара. Мұна стол бәрі. Мұна стол да сондай. Мұна стол. Мұна жерде екеу ғана екен, бірақ қалғандары отыр. Неге тұрды? Әне, ана стол. Әдемілер ма? Әдемілер? Сонда мұна отырғандар страшный ма не? Мұналар ужасный ма не сонда? Жоға, ха, әдемі деп еді, қыздар өзінше оқып қалды ғой, рахмет. Енді әдемі, бірақ именно мына стол жаңа тілекке шыққанда айтқан мен. Құдалар да, вот, мына стол. Баса қаладан келгендер ма? Оо!
Красавчик. Айнал. Айнал. Айналма. Келесі. Опа. Сыртқа шығып, сараға ішіп жүргендер тұрмая қойсын. Ойбай, негіз бәрі тұр көріп қой? Ойбай. Үй. Ойбай. Ала бер. Қарай бер. Қара. Көбісі отыр енді. Бірен сарамына жақта тұрды. Мына столды жақсы білесің бе? Я білем. А? Білем, білем. Значит, құдалар. Ей, шайма. Басқаша, басқаша. Так, қалай айтсам екен. О, мына столды. Они тоже друзья, вот. Значит, друзья деп намек тастап тұрым ғой. Шетіндер. Шетіндер? Эй, наоборот. А, шетіндер. Я. Эй, жаным сол, шетіндер бұшыт қылдың ғой ше. Еще, именно, достары ғой десем, шетіндер дейді. Жақсы. Келесі. Опа. Егер де осындай қонақтар болса. О, вот один. Бар ма? Мені мынау мына жерде мына шегол тұр. О, мені апам тұр. Ала бер. Қарай бер. Мені біреу. Мына кісі... не болды мына кісіге? Бар ма жоқ? Бар екен. Мені апам тұрды. Әні ана көкем тұрды. Не кейіп алған өзі? Значит, очкариктер ғой. Йо-майо. Мына сөзі маған өтіп кетті. Маған да тиіп кетті ғой. Очкариктер деп қояды. Брат, тұрш. Ренжімеш оған. Жарай ма? Очкариктер деп очкариктер ғана айта алады бір-бірлеріне. Да, очкарик? Ладно. Келесі. Опа. Енді қызық болады. Енді қызық басталды. Ал. Ойбай. Ойбай. Қиналып атыр. Әй, Марат, неге отырсың? Нанғара, Марат отыр. Тұрды ғой. Ал. Алып сай бер. Аха. Қара. Внимательно қара. Еркектер тұрды. Бағанағында емес. Және сен досында тұрды мені. Внимательно қара. Неге тұрды? Жоқ. Еркектер емес. Бағанағы емес. Ойлан. Еркектер тұрды, бірақ досында тұрды. Үйленгендер? Қалай? Үйленгендер. Үйленгендер? Негізі дұрыс. Бірақ... Кейбір үйленгендер отыр. Олар тұрғысы келет, бірақ тұра алмайды. Бірақ бит тұрғысы келеше, тұра алмайды. Бағана еркектер дегенде тұрды да, енді тұра алмай қалды. Бірақ көбісі тұрды. Жаңағы тұрғандар сразу отыра қалды. Өткені аяқтарына шымшып алды. Ай, досында тұрды. Значит, әйелінен қорықпайтындар. Ай, красавчик, молодец. Такс, келесі.
Жоқ, келесіне қарай беруіне болады, өткені просто шапалақ. Жігіт жолдас! Ал, қадыр...